Түркістан облысының Жолбашы ауылында бала шағасымен жабылып жүріп, өз қаражатына кітапхана салған қарапайым отбасы тұрады. Материалдық құндылықтан гөрі рухани жан азықты артық көретін жаня ғимарат қана соғып қойған жоқ. Қиын қыстау кезеңде қолда бар кітап қорында шашау шығармай сақтап қалған. Бүгінде жалғыз Жолбашы ғана емес, төңірегіндегі бірнеше елді мекеннің жұрты сол жерде кітап оқып, жан дүниесін байытып келеді. Жолбасшыда кітапхана атауы болғанымен, оның жеке дара отауы болған емес. Алғашында клубтың бір бұрышын паналады, одан мектептің тар бөлмесіне жайғасты. Гүлбаланың кітаптарға жаны ашитын, көшкен сайын жыртылып бүлініп барады. Отбасындағы 5 перзенті жетіліп қалған, алды студент. Бірге әрең жалғап отырса да, күйеуі Нұржанмен ақылдаса келіп, тәуекелге бел байлады. Ойланбастан көзімді жұмдым да, маған несие беріп, жолдасым құрылысшы, құрылысқа беретін ақшаны біздер үнемдедік. Тек қана құрылыс материалдарын алдық та, бар қаражатымызды осыған жұмсадық. Кейбіреулер одан гөрі времянка салып алмайсың ба деген сияқты да болды арада. Сол кезде біз ешқандай мойыған жоқпыз, өйткені халық рухани бай болу керек. Ауыл кітапханасының бүгінде 700-дей тұрақты оқырманы бар. Жылына кітап іздеп 9 мыңдай адам келеді. Алақандай ауылдың рухани ордасына айналған кітапханада қазір 7 мыңнан астам кітап қоры бар. Мұндан қазақ әдебиеті, тарихы және ғылымның түрлі саласына байланысты еңбектерден бастап, әлемнің классик жазушыларының шығармаларына дейін таба аласыз. Мамлакат апа кітапхананың тұрақты әрі ең жас үлкен оқырманы. Биыл жасы 82-ге келді. Мұғалім болып, бала оқытқан жан әлі күнге үзбей кітап оқиды. Көш ауылдан арнайы келіп, оқысы келген шығармаларын жаздырып алып кетеді. Айына 2 рет, 3 рет келем деп айта аламын. Өйткені келгім кеп тұрады осы ауылға. Жақын мынау тұрған біздің ауыл ар жақта. Жаяу келсем де келе берем. Гүлбаланың мамандығы тарих пәнінің мұғалімі. Алғашында оқытушы болғаны бар. Кейіннен басшылар бірнеше мәрте ұстаздық етуге шақырды, бармады. Мектептегі қоңырау үні қанша еліктіргенімен, кітапхана ісіне деген іңкәрлік бәрін жеңіп кетті. Кемеңгер жазушылардан басым дейіп кешірім сұрайтынмын. Сіздер бәрі мені көрмесеңіздер де тыңдап тұрған шығарсыздар. Кешіріңіздерші, мен мына қапшыққа сіздерді қаптаймын, қазір сәлден кейін жарқыратып қоям деп. Сол уәдеге жеттім мен. Мен оны ойласам, мен көзіме жас келеді. Ауыл кітапханасы бүгінде көптеген мәдени шараның ұйытқысы. Ханбибі деп аталатын әжелер тобы жастарға салт дәстүр, әдет ғұрыпты үйретіп, бойларына сіңіріп келеді. Ауылдың алты ауызына бергісіз өнерлі қарттар бірігіп әнді айтады. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.